Bastons, il y a ton baston, vous avez. Ah, ça c'est une petite. Сол аңыздың өзі мына жылқының пірі қамбар ата, қойдың пірі шопан ата дейміз, сиырдың пірі қамбар ата, зеңгі баба дейміз. Ол зеңгі бабаның бір аңыз әңгіме бойынша енді зеңгі бабаның жалғыз қызы болған екен. Сол қыз осы қарахан бабамызға сырттай ғашық болған екен. Сол ғашықпенен ол кісі әкесі рұқсат бермей, сол қыздың өзі іздеп келе жатып жас ауылмен. Мына аса ауылы бар мына жерде. Сол аса ауылының жанында аса өзені ол уақытта су көп болған. Сол судың жағасына келіп жуынып шайынып отырған уақытта бір жылан кеп шаққан. Сол жылан өзінің ажалына тап болып, сол жерде сол кісі қайтыс болатын болғаннан кейін қарахан атамызға хабар беріп, сол хабар бергеннен кейін бұл кісі тоқтаусыз барса жылан әне Айша әл үстінде жатқан екен. Соны бұл кісі келдің бе дегенде ишарат беріп, бұл кісі барғаннан кейін жүріп кетеді, бірақ некесі қиылып сол жерде бұл кісі өзі қолымен жерлеп жоғарыдағы күмбезді кесенені осы кісінің өзімен жасатқан еді. Мына қысқаша осындай енді мұнда да көп нәрсе айта берсек. Қай жерден аттың? Ақтөбе ауылынан. Талас ауданы Елисав қорында Ақтөбе дейтін жер бар. Жаңа Елисав қорының бір бөлімшесі де сол жерде мына тасқа қойылып жасалған екен, дөп көк тастың бетінен соны ойып осында алып келген екен. О, болған қайта сонау елу тоғыз алпысыншы жылдар ма сол жылдар. Содан беріп тұрмыз. Бұның екі артасы мына ажырап түсіп қала ма деп отырмыз қазір. Ежелден жасалған нәрсе ғой бұл енді. Ежелде жасалған. Ежелден жасалған. Сонда жаңағы анау ол уақытта байлар жаңағы келіп кешке таман келіп қой ойнайды екен ғой жаңағы тоғызқұмалақты. Анау қазандаға соны ермек болып отырады екен өзі. Ана жазылыпты 29-шы жылы. 13-12-ші ғасырлардың арасында мына Қашқар, Қашқар, Жетісу, Самарқан, Бұхара Ұлан байтақ жерге билік жүргізген. Өздерінің сыртқы саясаты, ішкі саясаттары болған, өздерінің алтын ақшалары, күміс ақшалары болған. Сол кезде қарағандылар кезінде біздің осы Тараз қаласы қарағандылар мемлекетінің бір бөлігінің астанасы болған. Сол қарағандылар кезінде Тараз қаласының ең өркендеген кезі, өркендеген тұсы болды. Қалада мәдениет, білім, ғылым дамып Тараз қаласында үлкен ғимараттар салынды, медреселер салынды, оқу орындары салынып, медреселер. Жолдар салынды, тас жолдар.
мына құбырлар, су құбырлары салынған. Солайша мынау несі өркениеті дамыған қала болған сол кезде. Сол кезде мына сәулет өнері де дамып, сол кезде Қарахан, Айша Бибі кесенелері, Тектұрмас кесенелері салынған болатын. Сонда қарай қазір Қарахан кесенесі осы көріп көрсетер. Бұл Қарахан кесенесі туралы бір дерек бар, ол мынау Чернәйіттің қолжазбаларында кездеседі. Чернәйіттің қолжазбаларында ол 1864 жылы қорғаннан 400 сажын жерде жартылай бұзған Қарахан әулиеата кесенесі бар деп жазған. Іші әжептәуір кең дейді. Ал 1906 жылдары қайта салынған жергілікті меценаттардың қаржысына. Ал реставрация жұмыстары, реставрация жұмысы мына 2000 жылдық Тараз тойына қарсы қайта салынды. Реставрация жұмыстары жүргізілді. Ал мына Қарахан Емір заманының кезінде кірпіштері мына салынған кезде пайдаланды. Ол кірпіштер мына іш жағында, күмбездің астыңғы жағында ұзын кірпіштер тұрып, ұзын кірпіштер болып көрініп тұрады. Мынау сосын тағы да аркалардың астында ұзын кірпіштер, сол Қарахан Емір заманының кезіндегі кірпіштер. Мына бұл Қарахан кім дегенге жауап беретін болсақ, бұл Қарахан сол кездегі қағандардың бірі болған үлкен Қарахан олар мемлекетінің көрнекті тұлғасы, қағаны болған. Кезінде мына қара қытайлармен ол көп соғысқан екен. Сол кезде мына солардың бірінде мына Талас өзеніне мұсылмандардың денелері топ-топ ағып жатқанын көріп, мынау содан жүрегі шайлыққан Қарахан алтын тағынан бас тартып, жерден қылып өте үй салып алып, сол жерде Аллаға сыйынып өткен. Сондықтан да жұрт оны әулиеата атап кеткен. Соғысқа енді ниеті қарсы болды ғой, сол кезде ниеті қарсы болған, сөйтіп бір жолы дін жолына түсіп, Қожа Ахмет Яссауи сияқты жер астынан қылып өтіп қазып, сондай бір жолы сол дінге мойынсынған екен ғой сол кезде. Бірақ осы қытайлар осы Тараздан шегінген ғой енді. Иә, Тараздан шегінген ғой. Ал негізі қытайлардың Атлақ шайқасы кезінде негізін айтады ғой, қытайларды Атлақ шайқасы кезінде негізінен содан кейін барып осы жаққа шабуыл жасамайтын болған. Атлақ шайқасы негізі ең соңғы шайқасы болған қытайлардың бізбен, мұсылмандармен. Қара қытайлар, жаңағы қара қытайлармен соғысқан, қытайдың қытайды айтып отырғаным жоқ, қара қытайлар дейді. Ең мынау кім? Қараханның соғысы. Қарахан мен қара қытайлар болып ненің шахы, Хорезм шахы шауып жасап, кейін бұларды күйреткен. Қарахандықтарды? Иә, Хорезм шахы шауып жасаған, кейін одан соң мұсылман нелер келген, моңғолдар. Кейін? Иә. Арабтың қызы қазақтың батырына ғашық болған дейді әулиеата бабамызға.
тек қана некелесіп үлгерген дейді. Жұбайым деген мағана бибі деген. Мен содан бері қыз балалардың бойтұмары деп атаймыз. Қашықтардың пірі, махаббаттың сыры, қыз балалардың бойтұмары дейді. Бұл жазу не деген жазу екен? Көз бұлттар жер ғажайып деген жазу екен. Бұл я мынау тұрған ғой жазу. Осы қой, осы ғой сақтап деген жер мен деп. Жазу да жоқ осы деген. Жазу ғой. Мына да кейін салдым. Осы қабырғасы. 12-ші ғасырдан жеткен бір беті қас беті, иә, осы. Батыс қабырғасы. Қабырғасы түгелменен, иә? Түгелмен емес, мына ар жағы көтерілген ғой мына. Мына жерге дейін ол. Мына жақ реставрация болды. Мына мұнаралар, мына мұнарасы ескісі болу керек, иә? Иә, ескі. Мына жазу сол күйінше, иә? Ежелгі жазу. Арабша. Жазу былай. Кейбір нешетті нелерді мынау Түркістан алып келгенім. Сол жақтан. Мына ұқсастыр бе? Иә. Бұрынғылар ол ешқандай жарылмайтын болған, қазір мынау істегендерін қарасаң, бәрібір бұндай істей алмайды жарылып. Жарылмай ақ тұр мына, қарашы. Бәленбай жылдан бері. Бұл емес, ғасыр. Ғасырдан бері. Қай ғасыр дейді? 12-ші ғасыр. Қарақан тұрай ғасыр дейді? 12-ші. 12-ші. Қырғасырдың қыз жігіті ғой. Иә. Мұжылып, неғып тұрғанда да келесі. Назарбайтың аралап, көріп бүйтейді деп тұр. Директорымыз айтып жүрді. Кейін салды ғой, 2005-ті Назарбайтың келді басқа. Абдулдық жерімізді. Осында бәрін бітіргесі күмбезінде бітірді. Ал ең күмбезінде. Ашылмай қалған қауыз ба? Қауыз ғой. Құба дейді. Не дейді? Құба. Құба? Бұл не деген сөз? Ашылмаған бұл қауыз ғой сол. Құба деп айтады. Жастай кетті. 18 жаста кеткен ғой. 18 жас кеткен. Мен жазылып тұр ғой. Иә. Осы бір бабажа қатын деп аталған қабір. Анау бас. Жерде нәдім. Ашылмаған қауызын жерде жүргізді. Мынаның басында қысын ең, бұның басында да бар қысын. Иә. Анықтары бұның басында қысын. Ашылмаған қауызын жерде жүргізді. Құрал шия сәйтім айтып, қазақтың басында әсірі. Сөл мен анаған ұқсастырып қойсаған. Ұрайында. Әді. Әді.